Баршаңызға ассалаумалейкум, каналға қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен ауызда еритін сметана пирогын жасайтын боламыз. Бұл рецепт 100% шығады, міндетті түрде жасап көріңіздер. Каналға тіркеліп, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыз. Алдымен електен өткізілген ұнның үстіне 1 шай қасық қопсытқыш, қант және жұқа етіп туралған бөлме температурасындағы сары майды саламыз. Қолымызбен езіп өтеміз. Үстіне 1 жұмыртқамызды салып, қолымызбен қамыр илеп шығамыз. Қамыр жұмсақ болып шығады, салафанға салып, 10-15 минутқа холодильникке саламыз. Тапаға пергамент төсеп, қамырымызды шығарып, қолымызбен жаямыз. Кальцонын керек размерге қойып, жан-жағын жабамыз. Түзулеу үшін стаканмен ортасын басып шығамыз. Қамырымызды осылай дайындап қоямыз. Міне дайын қамырымыз. Содан кейін салмасын дайындаймыз. Салмасына қаймақ, қант, жұмыртқа. Соның бәрін араластырып, дайын қамырдың үстіне құямыз. Салмасын алдын ала дайындап қоймаңыздар. Қаймақтың су шығып, ағып кетуі мүмкін. Алдын ала қызып тұрған пеште 180 градуста 35-45 минутта пісіріп аламыз. Піскен кезде беті осылай сарғаяды. Формадан толықтай суығаннан кейін барып шығарамыз. Бізде мына жерде толық суына 2 сағаттай уақыт кетеді. Бөлме температурасында сосын барып кесеміз. Суымайатып, ыстық күйінде кесіп, немесе формадан шығарып қоймаңыздар. Ол кезде ішіндегі салмамыз ағып кетуі мүмкін. Пирогымыз өте дәмді болып шықты. Сіздер де жасап көріңіздер. Астарыңыз дәмді болсын.